Ежелгі олимпиада ойындарының артында әйгілі француздың жүрегі сақталған ақ мәрмәр ескерткіш тұр. Барон Пьер де Кубертен ақсүйек және қазіргі олимпиаданың әкесі. Оның арқасында 1896 жылы Афинада алғашқы заманауи халықаралық спорттық жарыстар өтті. Ол ежелгі олимпияны жақсы көрді. Ол Греция тарихын жақсы көрді. Ол олимпиадалық құндылықтар мен олимпиадалық қозғалысқа сенді. Осы жаздағы олимпиада ойындарында жанатын жалын Франция астанасы тарихындағы 3-16 сәуірде Грецияның оңтүстігіндегі қираған олимпия храмдары мен спорт алаңдары арасында тұтанды. Біз де Кубертенге әр уақытта құрмет көрсетеміз. Онда жалын бірінші болып жанады. Енді алғашқы олимпиададан 2800 жыл өткен соң, біз олимпиаданың Парижге, Пьер де Кубертеннің туған жеріне оралғанына қуаныштымыз. 1937 жыл қайтыс болғанға дейін Кубертен ерекше нұсқау қалдырды. Оның жүрегін 10 жыл бұрын оның құрметіне салынған ескерткіштің ішіне, ветерандарының жанына. Бүгінгі таңда бұл Тоғай халықаралық олимпиада академиясының бөлігі болып табылады. Қазіргі ойындардың тарихы мен принциптерін насихаттау үшін құрылған ұйым. Кубертен 1863 жылы дүниеге келген және Хоктың 1896 жылдан 1925 жылға дейін Грет Деметриос Икеластан кейінгі екінші президенті болған. Ол 1900 және 1924 жылдары Париждегі ойындарды басқарды. Бір қызығы, Афиндағы қалпына келтірілген мәрмәр стадионында Кубертеннің орны сақталған. Оның аты кесілген. Бес жыл шетелде болғаннан кейін Анта Марчич Босния мен Герцеговинадағы Варес қаласының маңындағы ауылына оралды. Мұнда ол көрші елді мекендерді байланыстыратын жаңа тау жолын салатын көлік фирмасын ашты. Қалада бәрі бақытты бола бастайды. Мұнда адамдар көп келеді және бұл адамдарға көрінеді. Көбірек инвестиция салыңыз, сондықтан мен бәрі алға жылжиды деп сенемін. Анта күміс, қорғасын және барит өндіретін жаңа кеніш әзірленгеннен кейін бұл аймаққа жақында оралғандардың бірі. Шахта соғыс пен экономикалық мәселелерге байланысты құлдырап жатқан аймақты жандандырды. Балқан қалалары ұзақ уақыт бойы туу деңгейінің төмендеуінен, саяси тұрақсыздықтан және жаппай эмиграциядан зардап шекті. Бірақ Варестің мысалы үміт береді, өйткені аймақ пайдалы қазбаларға бай. Британдық Adriatic Metals компаниясы 7 жыл бұрын кеніштің дамуын бастады. Оның инвестициясы 250 миллион долларды құрады. Ол өткен айда тау-кен жұмыстарын бастады. Бұл Еуропада 10 жылдан астам уақыт ішінде ашылған алғашқы осындай кеніш. Қазір өзен жағасында ағаш коттедждер салынуда. Дүкендер мен наубайханалар ашылды. Демалыс күндері мейрамханалар толып кетті. Adriatic Metals сонымен қатар жаңа жол салып, темір жолды жөндеді. Варесте бәрі 5-6 жыл бұрынғыдай емес. Шахтада 300-ге жуық адам тікелей жұмыс істейді. Шахта жылына 430 миллион доллар шикізат экспорттайды деп күтілуде. Дегенмен бәрі бірдей қуанышты емес. Экологиялық белсенділер олжа биотүрлілікті бұзады және жергілікті өзендерді ластайды деп шағымданады. Бұл жерді қопсытып, сумен суару керек. Онда күрес жарыстары өтеді. Мұндай спорттық шоулар Угандада танымал бола бастады. Бұл өрістегі қоршау арқан тартылған бамбук таяқшалары. Балуандар әлемді күрестегі пұттарының қимылдары мен айқайларына еліктейді. Дафна американдық күрес шоуларын көргенде осы әрекеттен шабыт алғанын айтады. Мен өзіме бір күні Угандадағы күрес академиясына түсе алатынымды айттым. Uganda Soft Ground Wrestling ұйымын 2023 жылы Даниэль Седрик Бумба құрды. Ол бала кезінен күрес жанкүйері. Колледжден кейін ол матчтардың комментаторы болды. Енді Угандадағы күресті танымал ету үшін жұмыстануда. Біздің елде бұл күрес туралы аз біледі. Мен оны осында таныстырғым келді. Бумба жастарға білім беруді ұйымдастырды. Әрбір жаңадан келген адам рингке шықпас бұрын кем дегенде 8 ай жаттығады. Оқу ақысы 26 доллар. Бұл фермерлік аймақ үшін бұл айтарлықтай сома. Егер дағдылар болса және қонуды білсеңіз, бұл ойын қауіпті емес. Біздің жаттықтырушы бізге әр қашан қауіпсіздік бірінші орында екенін айтады.
Бомбаның кейбір студенттері жақын жерде жатақханада тұрады. Олардың спорттық жабдықтары бар, бірге тамақтанады. Кейбір жастар үйден жаттығулар жасауға немесе басқалардың қалай күресетінін көруге келеді. Бомба африкалық жастардың спортпен айналысу үшін кәсіби ринг пен академия салуды армандайды. Менің арманым Шығыс Африкадағы күрес елшісі болу. Мен жас угандалықтардың күресте мансап жасап, армандарына жетіп кәсіби балуан болғанын қалаймын. Менің арманым Америка Құрама Штаттарындағы ұлы кәсіби күрес компаниясына кіру. Менің мысалым Сет Роллинс. Күрес бұл күрес элементтері бар спорттық шоу. Онда жеңімпаз алдын ала анықталады. Жеңіс үшін емес, танымалдылық үшін күрес жүргізілуде. Джо Байден әкімшілігі Венесуэланың мұнайгаз секторына қатысты санкцияларды жеңілдету лицензиясын ұзартпайтынын айтты. Оның мерзімі 17 сәуірде аяқталады. Хабарланғанда себебі Каракас елде еркін сайлау өткізуді қамтамасыз етпеді. АКШ өткен жылдың қазан айында мұнай экспорттаушы ұйым мүшелеріне 6 айға санкциялардың жеңілдеуін бекітті. Бұл Венесуэла билігі оппозициямен еркін сайлау өткізуге келіскеннен кейін болды. Алайда Венесуэланың оппозициясы айтқандай уәде етілген биліктің ешқайсысы орындалмады. Олар барлық келісімдерді бұзды, олар орындамады, оның орнына репрессияны күшейтті, көп адамды түрмеге жапты, оппозиционерлерді қудалады. Бұл олар уәде еткен нәрсе емес. Бүгін болған оқиғаның біз қол қойған нәрсеге ешқандай қатысы жоқ. Бұл шектеулерге және ақштың Венесуэладағы еркін сайлауға келіспейтіндігіне байланысты. Санкциялардың қайта басылуы нәтижесінде мұнайдың әлемдік бағасы көтеріледі деп күтілуде. Канадада ел тарихындағы ең үлкен алтын ұрлығына байланысты үш қылмыскерді іздеуде. Бұл туралы билік мәлімдеді. Алтауы қамауға алынды. Өткен жылы Air Canada жүк қоймасынан 6600 алтын құйма ұрланған. Ол үшін 5 тонналық жүк көлігі қолданылған. Бұрын алтын мен оның 6 миллион долларлық шетел валютасы Сюрихтен Торонтоға Air Canada ұшағымен жеткізілген. Қылмыскерлер авиакомпания қызметкерлеріне әуе жүктері үшін жалған шот ұсыну арқылы құндылықтарды жемдеді. Олар алтын мен валютаны тиегішке салып кетіп қалған. Антарио полициясы 9 күдіктінің атын атады және оларға 19 айыпталған хабарлады. Кем дегенде екеуі Air Canada компаниясының қызметкерлері. 5 күдікті Канадада қамауға алынып кепілге босатылды, ал біреуі ақштың Пенсильвания штатында атыс қаруымен қамауға алынды және ақшта қамауда қалған. Тінту кезінде полиция шамамен бір келі алтын мен 230 мың доллар тапты. Сондай ақ ұрланған ақшаға сатып алынған 65 атыс қаруы табылған. Ұрлықтан кейін американдық қауіпсіздік компаниясы Бринкс абайсыздық үшін Air Canada-ны сотқа берді. Ол Цюрихтен Торонтоға тасымалдау кезінде алтынның қауіпсіздігін қамтамасыз етуі керек еді. Оны Швейцарияның Райффайзен банкі және Валкамбе қымбат металдарды қайта өңдеу компаниясы жалдады. Кенедағы қатты су тасқыны салдарынан кем дегенде 13 адам қаза тауып, 3000-ға жуық отбасы үйлерінен қашуға мәжбүр болды. Олар қатты жаңбырдан туындаған Кисумы және Кирианга округтері ең көп зардап шеккен. Низин тұрғындары эвакуациялануға шақырды, ғимараттар мен ауыл шаруашылық жерлері қирады, 300-ден астам малдың өлімі туралы хабарланды, зақымдалған көпірлер бар. Бұл судың кесірінен адамдар тебі өзен арқылы өтетін көпірден өте алмады. Бір әйел өтуге тырысты, бірақ суға батып кетті. Жаңбыр суы менің үйімді басты. Менің балаларымды қазір ұйықтауға қауіпсіздік орын жоқ. Олар орындықтарда ұйықтауға мәжбүр, тіпті тамақ дайындауға орын табу қиын. Жергілікті тұрғындар үкіметті инфрақұрылымды жақсартуға шақырады. Әсіресе соңғы жылдары мұнда жауын шашын көп түсетінін ескертті. Біз су тасқынынан бірінші рет зардап шеккен жоқпыз. Біз ұлттық үкімет пен округ билігінен суды ұстап тұру және су тасқынының салдарын азайту үшін бөгет салуды сұраймыз. Синоптиктердің болжамдары көңіл көншітпейді. Кения бойынша қатты жаңбыр жауады деп күтілуде.
Европалық одақ басшылары Иранға қарсы санкцияларды күшейту туралы шешім қабылдады. Олар Тегеранның Израильге жаппай зымыран шабуылына жауап болады. Санкциялар туралы шешім Брюссельде саммитте қабылданды. Ол Иранның шабуылынан кейін Европа одағына мүше 27 елдің басшыларының алғашқы кездесуі болды. Отырыс Израиль мен Хамас арасындағы соғыс басталғаннан кейін 6 айдан астам уақыт өткен соң өтті. Санкциялар дрон мен зымырандар шығаратын компанияларға бағытталған. Еуропалық кеңестің төрағасы Чарльз Мишель Европа одағының Иранның оқшаулау және бейбітшілік процесінде ілгерілеу үшін аймақтың басқа елдерімен өзара әрекеттесуін қалайтынын айтады. Біз сондай-ақ бейбіт тұрғындарды қорғау үшін бәрін жасағымыз келеді. Өмір маңызды. Біз барлық кепілге алынған адамдарды ешқандай шартсыз босатуға шақырамыз. Біз атысты дереу тоқтатуға шақырамыз. Израиль жауап қайтаратынын айтты. Бұл ретте премьер-министр Биньямин Нетаньяху қайсы екенін нақтыламады. Біз өз шешімдерімізді қалдаймыз, және Израиль мемлекеті өзін-өзі қорғау үшін қажет нәрсенің бәрін жасайды. Еуропа одағы басшылары Иранның шабуылын айыптады, Израильдің қауіпсіздігіне деген адалдықтарын растады, және барлық тараптарды шиеленістің соның ішінде Ливанның өсуіне жол бермеуге шақырды.